Өтейік, Жапонияның Киото қаласында аниме студияда болған өрттен қаза тапқандар саны 33-ке жетті. Тағы 10 шақтысы зардап шегіп ауруханада жатыр. Қайғылы жағдайға байланысты елдің премьер-министрі Цинзо Абе қаза тапқандардың жақындарына көңіл айтты. Өрт жергілікті уақытпен таңертеңгі сағат 10:30 басталған. Бұл уақытта Киото Анимейшн компаниясының 70-ке жуық қызметкері жұмыста болған. Полиция өрттің қасақана жасалғанын анықтады. Күдікті деп танылған 41 жастағы ер адам кінәсін мойындаған. Ол ғимараттың ішінде жанармай төгіп от қойған екен. Ал оның мұндай әрекетке не себепті барғаны әзірге белгісіз. Куәгерлердің айтуынша, күдікті менің идеяларымды ұрладыңдар деп айғалаған көрінеді. Тілсіз жаумен күресу үшін 40 өрт сөндіру бригадасы жұмылдырылған. Ғимараттың бірнеше қабатын шарпыған от 5 сағаттан соң сөндірілді. Әзір оқиға байланысты тергеу жүргізіліп жатыр.